Қазақстанның бірқатар аймақтарында орай құбылып қар түсіп күн суыды. Сондықтан Ішкі істер министрлігі автокөлік жүргізушілеріне темір тұлпарды 1 желтоқсанға дейін қысқы маусымға тыңғылықты дайындау қажетін ескертеді. Әйтпесе айыппұл арқалайсыз. Қысқы доңғалақтарды қалай таңдау керек? Бағасы былтырғыдан қарағанда қандай екен? Мамандар не дейді? Тілшінің бейнематериалына назар салсақ. Қыстың қамын жазда ойла көлік дөңгелектерін қысқа маусымға дайындап, қысқа шиналарды алу өте маңызды. Әйтпегенде көктайғақта жол апатына ұшырап, келеңсіз жағдайларға тап болуыңыз әбден мүмкін. Қала берді, бұл үшін айыппұл арқалауыңызда ықтимал. Қарашаның алғашқы 10 күндігі соған қарамастан жазғы шиналармен жүрген жүргізушілердің қарасы көп. Алайда қыс мезгілінде жазғы доңғалақтармен жүру көлік басқаруды қиындатып, тежелу қашықтығын ұзартады. Сапасы жақсы болса балонның, өте балалы машинаның жүруі де жақсы болады. И жаңалдегендей тоқтауы да жақсы болады. И расстояние сақтап әдемі айдағаныңа жауап береді жаңа балондар. И бұшни балондар келіп жатыр шетелден, бірақ олардың да сапасы жақсылары бар ішінде. Біреулер ақшасына қызығып, бір екеңгесіне қызығып, сәл арзандауын алады, ол жақсы жұмыс бермейді ол. Нұрғанат Кәрібаев өз ісінің маманы. Осы салада еңбек етіп жүргеніне 15 жылдың жүзі болды. Айтуынша, қысқы уақыттарда көлік жүргізушілері темір тұлпардың жылыту жүйесіне, мотор майына, суына жауапкершілікпен қарау керек, бірақ кейбірі мән бермей жатады дейді ол. Мынау мотор жағында жаңалдегендей суларын уақытылы ауыстырып, антифриздердің оригиналын құйса, сол кезде мотор мұз қатпайды. И пешіде жақсы ұруы өте жақсы болады пеші, ыстық болады да өзіне беретіні. Сондай жақтарын жақсылап тексеру керек машинаның. Күн суы тасалып, қаладағы дөңгелек ауыстыру орындарында қарбалас басталды. Енді бірі бұрынғы қысқы дөңгелектерін салса, ал кейбірі Қытайда жасалған жаңа қысқы шиналарға тапсырыс берумен әлек. Ал дөңгелектерді уақытылы ауыстырылмаған жағдайда жүргізушілер әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Бұл туралы Шымкент қаласының полиция департаменті ескертеді. Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес қысқы мезгілде көлік құралдарын қысқы дөңгелектерін жабдықтау тиіс. Қысқы дөңгелекте уақытылы жабдықталмаған жағдайда Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық кодексінің баптарымен жауапкершілікке тартылады. Құрметті жүргізушілер, қысқы мезгілде өздерінің дөңгелектеріңізді ауыстыруыңызды сұранамыз. 5 айлық көрсеткіш салынады, жобалатып 17 мың теңге. Қауіпсіздік шарасын елемеу тек айыппұлға ғана емес, сонымен қатар оқыс жағдайларға әкелуі мүмкін. Қардың түскенін күтпей-ақ көліктің дөңгелегін ауыстыруға асығыңыз. Баутан Есенгелді, Нұрберік Тұрғын, Аманжол Маратұлы, жаңалықтар.